3 сәуір күндізгі сағат 3-кі жағдай бойынша облыс бойынша 7 автожол учаскесі бақылауда. Біреу оның республикалық маңызы бар, 5 облыстық және 1 учаске аудандық маңызы бар автожолдар. Сондай-ақ су тасқынына қарсы іс-шаралар жүргізіліп жатқан елді 11 учаскесі бақылауда. Қардың еруі қатты нәсір жаңбырдың салдарынан қазіргі уақытта облыс бойынша 18 тұрғын үй су астында қалды. Ол Ақтоғай ауданы, Шербақты және Ертіс аудандарында. 3 сәуірде Ертіс ауданының Ұзынсу ауылының су басу қаупіне байланысты жергілікті атқарушы органдар автокөліктің барлық түрлері үшін Атамекен, Ертіс, Русская Поляна республикалық маңызы бар автожол көлік жолының учаскесі қозғалыс жабу туралы шешім қабылданды. Қазіргі таңда су тасқынына қарсы іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Ақтоғай ауданы Шолақсор ауылында су деңгейі мониторинг жалғасуда. Су тасқынына қарсы іс-шаралар Жалаулы ауылында да жалғасуда. Барлық жұмыс кезеңінде 1100 қапшық төселді. 270 тонна инерт материал әкелінді және төгілді. Шамамен 60 мың текше метр еріген су сорылды. Қазіргі таңда облыстың солтүстік аудандарында ерекше бақылауда. Железин ауданы мен Тереңкөл аудандарында елді мекендердің еріген қар суын бұру бойынша бөгеттер толықтыру жұмыстары және арықтарды жоғалту әрекеттер жүргізілуде. Облыс бойынша су тасқынына қарсы іс-шаралар барлығына 416 адам, 131 бірлік техника, 36 мотопомпа, 2 жүзу құралдар жұмылдырылды. Бұл төтенше жағдайлар департаментінің жергілікті атқару органдарының жол қызмет және полиция департаментінің күштері мен құралдары. Өткен тәулік 90 мың текше метр астам еріген су сорылды, 1200 дана қапшық төселді және 275 тонна инерт материал төгілді.